Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Аймағымыздағы мектеп оқушыларының сарауруға шалдығу себебі неден? Дертті ушықтырмау үшін қажетті вакцина жеткілікті ме? Облыс әкім Ерлан Қошанов Назарбаев зияткерлік мектептер басқарма басшысымен меморандумға отырды. Енді өңірдегі білім ордаларында жаңа жоспарлар жүзеге аспақ. Спасск әскери полигонда бірнеше күннен бері сарбаздардың жаттығуы өтіп жатыр. Әскерге жаңадан келген жауынгерлер қару-жарақтарды қолданып физикалық күштерін сынайды. Аймағымыздағы мектеп оқушыларының сарауруға шалдығу себебі компот. Мұндай қорытындыны еліміздің бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшин мәлімдеді. Жұмыс сапары барысында шенеунік облысымыздағы қоғамдық денсаулықты сақтау департаментіне барып, вакцина қорын тексеріп қайтты. Бүгінгі күнге аймақта А гепатитіне шалдығудың 51 оқиғасы тіркелген. Дертті жұқтырғандардың жартысынан астамы балалар. Еске сала кетсек, 8 қаңтардан бастап қаламыздың ауруханаларына сараурудың алғашқы белгілерімен науқастар түсе бастаған болатын. Дерттің шарықтау шегі 18 қаңтарға келді. Нөмір 58 мектепте жаппай сарауру жұқтыру оқиғасы орын алды. Еліміздің бас санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшиннің айтуынша, сараурудың белең алуы тамақ факторынан тұтанған. Просмотрев, проанализировав ситуацию, оқиған және зертханалық сараптамалардың қорытындыларын сараптай келе 58 мектепте А гепатиті тамақтан шыққан деген тұжырымға келдік. 28 желтоқсан күні мектепте жоғары сынып оқушылардың мәдени шарасы өткен. Осы шара барысында оқушылардың үйде дайындалған сусында ішкендіктері анықталды. Осыдан барып әрі қарай дерттің таралуы орын алған. Тексеріс барысында анықталғандай ауруға шалдыққандардың барлығы да екпе алмағандар. Дертті ауыздықтап, одан әрі таралуына жол бермеу үшін қажетті көлемде Ресейде жасалған вакцина сатылып алынды. Бүгінгі күнге вакцинаның қоймаларда 7000 данасы бар. Ақпан айының ортасына дейін тағы 60000 жеткізіледі деп жоспарланып отыр. Еліміздің бас санитары көп адамдардың екпеден бас тартуларының кесірінен осындай жағдайлардың орын алатынында айтып өтті. Науқастар шыға бастаған кезде біз вакцинаны сұраймыз. Ал тыныштық болған кезде вакцинациядан бас тартамыз. Ұмытып кетеміз. Сондықтан қазіргі таңда біз қарап жатып, жылдың басына қарамай вакцина біздің денсаулық сақтау басқармасына келді. 700 вакцинасының данасы осы территориалдық поликлиника түсті. Басқа да 700 тек қана бұл вакцинацияға, бұл вакцина арнайы 58 мектепке. Жандарбек Бекшин басқа мемлекеттермен салыстырғанда еліміздегі жағдай қалыпты екендігін де тілге тиек етті. Сарауруға шалдыққандардың саны артып, дерттің белең алуы 5-7 жылда қайталанып отыратын құбылыс екендігін айтады. Мамандар арнайы жүргізген тексеріс барысында қызылшамен шалғаннан А гепатитінің антигені анықталған. Қоғамдық денсаулықты бақылаушылар қала тұрғындарына жеке бас тазалығын сақтап, санитарлық талаптарды мұқият орындауға кеңес береді. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1,5 миллион теңге көлемінде пара алды деген күдікпен құрықталған Абай ауданы әкімінің орынбасары Димаш Сүлейменов 6 жылға сотталды. Бұрынғы шенеуніктің ісін қарастырған Қазыбек би аудандық соты оны Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 366 бабы 2-ші бөлімі бойынша кінәлі деп танып, бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады. Бұдан бөлек бұрынғы мемлекеттік қызметкердің жиған терген мүлкі де тәркіленетін болды. Еске сала кетсек, Димаш Сүлейменов өткен жылдың шілде айында ұсталған болатын. Тергеу материалдарына сай, шенеунік жауапкершілігі шектеулі серіктестік басшысынан аймақтарды дамыту 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында тұрғызылған нысанда атқарылған жұмыстар актісіне кедергісіз қол қою үшін және одан кейінде қамқорлық жасауға уәде беріп, ірі көлемде ақша алған. 1,5 миллион теңге сол кезде күдіктіге тиесілі көліктің ішінен табылған еді. Назарбаев зияткерлік мектептерінің төрайымы Күләш Шамшидова мен аймақ басшысы Ерлан Қошанов өңірде бірлесе жұмыс жасауға меморандумға отырды. Онда облыстағы мектептерге әдістемелік көмек беру және шалғай ауылдардағы мектептерге қолдау көрсету жолдары қарастырылды. Келісімге сай рухани жаңғыру бағдарламасының аясында да жобалар енгізілген. А здесь потом.
Облыс әкімі Назарбаев зияткерлік мектептерінің балаларды заманауи үлгіде оқытып, жаңа жобаларды енгізуде ғылыми тұрғыда еңбек жасап жатқандарын тілге тиек етті. Оған қоса Шалғай ауылдардағы мектептерде интеллектуалды білім алуды қажет етеді. Сондықтан Назарбаев зияткерлік мектептер басқармасы мен Қарағанды облысында бірлесе жұмыс жасауға әрдайым дайынбыз дейді. Бүгінгі жаңғыру заманында, жаңару уақытында, технологиялардың жаңару уақытында сіздердің жасап жатқан жұмыстарыңыздың роли решительным актом. Сонда сіздерге үлкен рахмет. Облыста да біраз жұмыстар жасалып жатыр. Ол туралы Назарбаев мектептерінде негізінен жаратылыстану пәндері тереңдетіліп оқытылады. Мұнда мамандар өзге мектептердің әдістемелік құралдарын дайындауға атсалысады. Баланың ой-өрісін дамытуға арналған жобалар жасалады. Аталмыш мектеп тереңдетілген түрде білім беретіндіктен әдістемелік жобалар басқа білім мекемелеріне стандарт үлгіде жасалады. Сонымен қатар бұл білім ордаларында оқушыларды тек қажетті деңгейде ақпараттық оқытып қана қоймай, олардың білімді меңгеруін инновациялық жолдармен үйретеді. Біз жалпы мектептерге концепциясы жағынан адамды дамытатын бағдарлама беріп отырмыз. Біздің де бағдарлама соның негізінде дайындалған. Бірақ та жалпы әр пәннің көлеміне келетін болсақ, әсіресе жоғарғы мектепте пәндердің көлемі, материалдың көлемі біздің мектептерде көбірек беріледі. Себебі біз тереңдетіп оқытамыз. Ал басқа мектептерде стандартты негізінде беріледі. Назарбаев зияткерлік мектептері басқармасы облыс әкімдігімен меморандум аясында өңірдегі мұғалімдердің әлеуетін арттыру және әдістемелік көмек көрсету шараларын жүзеге асыру жоспарлап отыр. Сонымен қатар рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша Ұлы дала мұрагерлер жобасы қолға алынбақ. Әрі облыстық білім басқармасының ұсынысымен Шалғайдағы бір ауылдық мектепке жәрдем берілмек. Қарағандыдағы Назарбаев зияткерлік мектебі химия биология бағытында тереңдетіп оқытады. Биыл мектептің 5 жылдық мерейтойы. Онда 735 оқушы оқып, 125 маман еңбек кетеді. Жаңабек Нар, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымыздың басқарма басшылары облыс әкіміне өткен жылға есеп беріп, 2018 жылға жасаған жұмыс жоспарлары жайында баяндады. Дегенмен ұсынылған есептер Ерлан Жақанұлының қанағаттандырмады. Шенеуніктердің құрғақ сандарына көңілі толмаған аймақ басшысы сөзден іске кірісуді талап етті. Инициатива ваша, видение ваше, с учетом вот замечания и сегодняшнего обсуждения, доработать всем. Ерлан Қошанов индустриалды инновациялық даму басқармасы басшысының баяндамасын тыңдағаннан кейін сөзден іске кірісу керек деп нақты тапсырма берді. Сонымен қатар аймақ басшысы мемлекеттік жеке меншік әріптестік дамыту керектігін айтпаған кәсіпкерлік бөлім жетекшісінің есебіне де сын айтты. Облыс әкімінен ескерту естігендердің қатарында ауыл шаруашылық басқармасының басшысы да бар. Еңбек өнімділігі және өңделген өнімдерді экспорттау 2,5 есеге өсті. Ауыл шаруашылық өнімдері 225 миллиард теңгені құрайды. Биыл біз өсімдік шаруашылығына көп көңіл бөлуіміз қажет. Сондай ақ мал шаруашылығын дамыту, ол үшін қажетті жемшөп дайындау мәселелерін қарастыру керек. Сіздің баяндамаңыздан бағаны тұрақтандыру мәселесі айтылмады. Бұл сіздің басты міндетіңіз болып табылады. Сондай ақ баяндама жасаған құрылыс, энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармалары жолаушылар көлік басшыларды сын естіді. Осыған байланысты облыс әкімі Ерлан Қошанов халық пен журналистерден еш нәрсе жасырмай барынша ашық болуға кеңес берді. Мұны алдағы әкімдердің есеп беру кездесулерінде де ескеру керектігін айтты. Халық тарапынан түскен өтініштер мен шағымдар да ескерусіз қалмайтындығын жеткізді. Ешқандай мәселе назардан тыс қалмауы керек. Әр ұсыныстар мен өтініштеріңізді жетіп ақылап, мұқият қарауға жет. Сөз соңында айтарым, халық алдында барынша ашық болыңыздар. Себебі халық үшін қызмет атқарамыз, жағдай жасаймыз. Қала және аудан әкімдерінің есеп беру кездесулері 1 ақпаннан басталады. Оған әкім орынбасарларымен бірге бөлім басшылары да қатысады. Ал Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов 23 ақпанда кеншілер мәдениет сарайында облыс жұртшылығына есеп береді. Айдар Дәуренұлы, Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы.
Ал аймағымыздың тәртіп сақшылары ірі сауда орталықтары иелеріне келушілердің қауіпсіздігін толық қамтамасыз етуге жауапкершілікпен қарауға шақырды. Себебі бүгінде көпшілік жиналатын орындардағы сақтық шараларын күшейту күн тәртібіне қойылған. Облыста кәсіпкерлер палатасында ланкестікке қарсы іс-қимыл саласындағы заңнаманы түсіндіру және орындау міндеттемесі туралы семинар кеңес өтті. Қарағанды облысында соңғы 2 жыл бойы террористік шабуылдардың алдын алу және қоғамдық қауіпсіздікті күшейту мақсатында түрлі нысандар тексерістен өтуде. Белгілі болғандай жеке кәсіпкерлер ланкестікке қарсы қауіпсіздік туралы жаңа жарлыққа тиісті назар аудармай отыр. Атап айтқанда нысандардың техникалық құралдармен қамтамасыз етілмеуі, яғни бейне бақылау жүйелерінің көп жағдайда жұмыс жасамауы. Ірі нысандарда қауіпсіздікті күшейту мақсатында тексерістен өтіп тұру қажет. Және де кәсібилерін айтарым, барлығы заманауи құрылғылармен жабдықталу керек. Бұл да бір мәселені алдын алу болып табылады. Кездесу барысында өрт қауіпсіздік мәселесіне де баса назар аударылды. Сарапшылардың айтуынша, өткен жылы аймағымызда шамамен 2000-нан астам қызыл жалын орын алған. Кесірінен 43 адам қаза болды. Тілсіз жаудың басым бөлігі тұрғын үй секторларынан шығады. Сондай-ақ адамдар көп шоғырланатын нысандарда да өрт оқиғалары жиі кездесіп тұрады. Террористік қорғанысты қамтамасыз етуде өрт қауіпсіздігі де қатар жүреді. Алдыңғы жылдың қорытындысы бойынша Қарағанды облысында 1939 өрт болды. Оның ішінде 43 адам қаза тапты. Осы мәселені әрі қарай шешу үшін басшылармен де кездесу өткіздік. Бүгінде бұл өзекті мәселе болып табылады. Кәсіпкерлер тарапынан да құқық қорғау органдарына біршама сұрақтар туындады. Әкімшілік кедергілерді жою бөлімінің басшысы Азамат Қайырбекұлы әртүрлі қызметтердің талаптары кейде бір-бірімен қайшы келетінін түсіндіріп өтті. Көп жағдайда кәсіпкерлер жапа шегеді. Себебі бір мекеменің талабы бейне бақылау орнату керек болса, екінші бір бақылаушы орган оған қарсы шығып жатады. Мысалы, ғимарат ішінде қандай да бір апат болған жағдайда адамдардың тез арада далаға шығуына бөгет жасайтын аталмыш құрылғылар бар. Ал оны алып тастауға өрт қауіпсіздік қызметкерлері тыйым салады. Осы жағдайда екі тарап та кәсіпкерге әкімшілік жаза қолданады. Кездесу соңында діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу және жолын кесу жұмыстарын тек мүдделі мемлекеттік органдарға емес, барлық кәсібилерді жауапты екенін түсіндірілді. Сондай-ақ заңнама бойынша қойылған талаптар мен міндеттерді орындаудың маңыздылығы жайында да сөз қозғалды. Айдар Дәуренұлы, Айжарқын Сейсен, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында автобус жедел алдын алу шарасы өткізілген 7 күннің ішінде жергілікті полиция қызметкерлері қоғамдық көлік жүргізушілері тарапынан 414 жол ережесін бұзу фактісін тіркеген. Жасалған сараптамаға сәйкес шаһарымыздың жолаушы тасымалдаушылары көлік тізгінінде ұялы телефонмен сөйлесуді әдетке айналдырса, Қарағанды Теміртау бағытында қатынайтын жүргізушілер жылдамдықты арттырып жиі қолға түскен. 21 азамат міндетті техникалық бақылаудан өтпеген көліктермен жолаушы тасымалдаса, 40-ы қарапайым жол ережелерін сақтамаған. Аласакаровка ауданында 3 адамның жолаушы тасымалдаумен заңсыз айналысқандығы анықталды. 5 автобусқа қайта қолдануға тыйым салынып, айып тұрағына қойылған. Автопарктердің 10 қызметкері әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Қарағанды облысы ішкі істер департаментінің жергілікті полиция қызметі қоғамдық көлік жүргізушілеріне жол қозғалыс ережелерін сақтауды ескертіп, жолаушыларға сапалы және мәдениетті түрде қызмет көрсетуге шақырады. Спасск әскери полигонында бірнеше күннен бері сарбаздардың жаттығуы өтіп жатыр. Онда Астана аймақтық әскери қолбасшылығы қысқы дайындық жұмыстарын жүргізуде. Әскерге жаңадан келген жауынгерлер қару-жарақтарды қолданып, физикалық күштерін сынайды. Бүгінде елімізде барлық әскери бөлімдер оқу-жаттығулар өткізіп жатыр. Спасск полигонында сарбаздар нысананы атып жарып, заманауи қару-жарақты пайдаланды. Мұнда барлық кейінгі қарулар қолданылуда. Полигонда жаяу әскер машиналарда жүр. 31-775 әскери бөлімнің аға сержанты Абылай Серікбаев оқу-жаттығудың қалыпты өтіп жатқанына өте қуанышты. Біз 36-152 оқу орталығында кезекті далалық шығудамыз. Бізде бұнда далалық практикалық оқу-жаттығулар жиі болып тұрады. Себебі біз отанымыздың қорғаушысы болғана кейін өзімізге тапсырған әскери техниканы, қару-жарақты аса шеберлікпен игеріміз міндет.
Желтоқсан айында барлық әскери бөлімдер оқу-жаттығудың бірінші кезеңін аяқтаған. Сержант, инструкторлар мен командирлер сарбаздарға қару-жарақты қалай пайдаланып, сын-сәттерде қандай әдіс қолданатынын үйретуде. Әскерилер теориялық алған білімдерін қыстың бораны мен аязына қарамай, осы полигонда тәжірибеден өткізеді. Нысананы көздеп атуда әскери борышын өтеушілер мен жалдамалы әскерилер және қысқа мерзімге келгендер де қатысып, өз міндеттерін орындауда. Біз қазіргі таңда бөлімшелер аралық қысқа жаттығулар өткізуімізде болашақта келе жатқан айда біз зоттар аралық жаттығулар и роталық аралық жаттығулар өткізуді дайындалып жатырмыз. Бөлімше сарбаздары қалада және тауда басқа да аймақтарда да нысана көздеп ату жаттығуын өткізеді. Офицерлер осынау жаттығу барысында қиындыққа төзімділікті, ерік жігерді шыңдауды және физикалық, техникалық әскери әдістерді үйретеді. Жылдың соңында әрбір бөлім жауынгерлері жаттығудан соң экзамен тапсырып, аймақтық Астана қолбасшылығының басшылығы қателіктерді түзеу шараларын жүргізеді. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақтағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүзгенше.